Ұлттық халық санағы 2021. Халық санағының негізгі кезеңі қыркүйектің 1 мен 30 қазанның аралығында өтеді. Қазақстанда әркім маңызды ұранымен айшықталған науқанға бүгінгі даярлық барысы аппараттық жиында айтылды. Ұлттық санақ өткізу кезеңінде онлайн режимдегі санақ, үйлерді аралау, тұрғындармен жүздесу жұмыстары жүргізіледі. Халық санағының маңыздылығы сол, бұл Қазақстандағы халық санына қатысты ғана деректерді топтастырмай, жалпы тұрғындарымыздың әлеуметтік, отбасылық, тұрмыстық яки білім, қызмет жағдайы туралы кең көлемде мәлімет жинауға негізделіп отыр. Осы ретте халық санағы ел аумағындағы биылғы жылдың елеулі жұмысы болмақ. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығында Қазақстан Республикасында осымен 3-ші ұлттық халық санағы өткізілуде. Үкімет қаулысына сәйкес халық санағының негізгі кезеңі 1 қыркүйек пен 30 қазан аралығында өтеді. Санаққа дайындық кезеңі 31 маусымда аяқталды. На данном этапе санаққа дайындық кезеңінде облыстың барлық елді мекендерінде статистика департаментінің интервьюерлері адрестік регистрде тізімде тұрған барлық тұрғын үйлер, ғимараттар, нысандардағы тұрғындар санын нақтылау жұмыстарын жүргізді. Дайындық кезеңін өткізудегі мақсат ғимарат, құрылымдар, нысандардың мекен жайын анықтап, сонда тұратын халық санын нақтылау. Интервьюерлер санаққа даярлық кезеңде тізімге кірген барлық 565 мың санақ нысандарының мекен жайын нақтылады. Олар ұсынған алдын ала мәліметтер бойынша облыс аумағындағы халық саны 1.343.598 адамды құрап отыр. Бұл биылғы жылдың 1 шілдесіндегі статистикалық мәліметпен салыстырғанда 31.951 адамға аз екен аңғарылған. Халық саны Приозерск, Жаңарқа, Қаражал мен Саранда, сондай-ақ Қарқаралы және Шет ауданында белгіленген көрсеткіштен аз тіркелген. Алайда бұл әзірше санаққа даярлық барысындағы мәліметтер. Қазір санақ бойынша негізгі кезең үшін аудандастыру жүргізіліп жатыр. Одан соң 1 қыркүйек пен 15 қазан аралығында онлайн режимдегі санақ жүргізіледі. Онда қарағандылықтар үйде отырып, яки мобильді интернет арқылы онлайн түрде немесе азаматтарға арналған үкімет фронт кеңсесіне бару арқылы сауалнама парақтарын толтырады. продление периода онлайн-переписи позволит... Онлайн санақ мерзімін ұзарту нәтижесі интервьюерлердің тұрғын үй жайларға бармай-ақ тұрғындарымыздың өздігінен санаққа қатысып ақпарат ұсынуына мүмкіндік береді. Бұл эпидемиологиялық ахуал кезінде тиімді болып отыр. Бұл кезеңде халық санақ жайында жалпы онлайн сауалнама турасында бұқараға және еңбек ұжымдар арасында барынша ақпараттандыру жұмыстарын жүргізу қажет дейді статистика бюросы департаментінің басшысы. Қала көшелеріне хабарлама баннерлері ілініп, ұлттық санақ өткізу маңыздылығы оған тұрғындардың атсалысу керектігі айтылуда. Ақпараттық материалдарды уақытылы орналастыру және тарату жұмыстарын жылдам жүргізу керек. Елімізде коронавирустық инфекцияның таралуы және енгізілген шектеу карантиндік шаралары бойынша қалыптасқан жағдайға байланысты 2021 жылғы қазанға халық санағын жүргізу туралы шешім қабылданады. Сондықтан осы маңызды ұлттық санақты өткізу бойынша барлық жұмыстарды сапалы және уақытылы жүргізу қажет. Аймақ басшысы осыған орай бірқатар жауапты құрылым басшыларына халық санағын өткізуге қатысты тапсырма жүктеді. Еске сала кетейік, санақтың негізгі кезеңі 1 қыркүйектен басталып, қазан айының 30-на дейін. Тұрғындардан 15 қазанға дейін онлайн режимдегі санаққа қатысу сұралады. Ал 1 мен 30 қазан аралығында арнайы мамандардың үйді аралап, тұрғындарға сауал жолдау жұмыстары жүргізіледі. Санақ жүргізу үшін 1890 адамды уақытша жұмысқа тарту жоспарлануда. Бақыт Құлматова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.